Бұл мергендер мекені. Бас жүлдеден дәмелі қатысушылардың қатары күн өткен сайын азайып барады. Өткен аптада талайды мергендігімен тамсандырған Саржан, Болатбек, Аида жарыс жолынан шығып қалды. Сонымен жобада қалғандардың саны әзірге жетеу ғана. Түрлі сынақтардан сүрінбей өткен үздік жетілік кезекті жарысқа дайындықтарын бастап кеткен. Қазір тұрып, қолдарыңызда бар оқты, бес оқ берілді, сол бес оқты нысанаға дөп тигізуге тұрып атыңыздар. Бастаңыздар. Міне осылай дайындығымыз қызу жүріп жатыр. Бүгін бізде кросс болады, үш түрлі нысана болады. Бұған дейін біздің қыздар мен жігіттер мұндай нысаналарды мұндай стильде атып көрген жоқ. Яғни жүгіріп келіп ату керек, бұрылып атасың, бір тізерлеп отырып атасың. Біраз шамалы қиындау болады, бірақ сонысымен де қызық. Осы бірінші нысананы осылай артқа бұрылып атасыңдар бағдат. Міне осы биіктікті ұмытпа. Құрса мен екі жүгірген қайсыз ба деп тұрмын да. Жігіттер сабақ көріп, нысананы дәлдеп жатқанда, жобада қалған жалғыз бұрымды Сәндігүл дымын білдірмей келесі сайысқа жоспар құрған. Сөйтіп өткен сайыста бапкері Қасымханның жіберіп алған қарымтасын қайтарып алмақшы. Артық өзіме назар аудартқым келмейді. Себебі бұл жерде жарыс болғандықтан ойының барлығы ертең қандай нысана, сол нысанаға қалай садақты ұстап қалай атамын. Жобаның соңына қарай бұрын елеусіз жүрген сайыскерлер Ерлан Келімбетов пен реалити шоудың ең жас қатысушысы Ернар Ешпентай көзге түсе бастаған. Өйткені екеуі тіс қаққан қарсыластарын шаңғап тұрды. Әр адам шыққан сайын мен олардың қателігін есептей отырып, өзім сол қателіктерді жібермей отырсам, егер қазір осы жарыстан жақсы орын алып, жүлделі қайтып жатсақ, үштікке кіріп, енді өміріндегі ата-анама жасаған үлкен сыйлардың бастамасы болады. Өзім негізі мына сыйлықты айтпаймын. Қайсысы маған тиесілі, сол болса болады. Арма әлеумет бұл тыңнан түрен салған мергендер мекені жобасы. Есенсіздер ме, қымбатты көрермен қауым. Ұлтымыздың ұлылығын ұлықтайтын реалити шоу қатысушылары мәреге жақындап қалды. Демек, сұр мергенді анықтайтын күннің ауылы алыс емес. Құрметті көрермен, еске салайық, дәстүрлі садақ ату федерациясы мұрындық болған бұл жоба Қазақстанның түкпір-түкпірін аралап, үздік садақшыларды ел орда төріне жинап отыр. Дәл бүгін сол сайып қырандардың жетеуі әрі қарай күреседі. Өмірімізден ойып тұрып орын алатын кезең деп айта аламын. Қаншама уақыт, қаншама бір еңбек бұл нәрсе. Өз еркімізге келу, кету. Енді мақсатымыз негізі бұл садақ ату спортын дамыту. 7, 9, 6. Маған визажист қыздар шаш үлгісін өзгертейік деп ұсыныс айтты. Мен одан бас тарттым, өйткені сыртқа келбетім емес, алдымен садақ атып қарық қылып алайын деп шештім. Дегенмен осы ұсыныстан кейін шешуші ойындар кезінде ғана шашымды викингтер секілді өріп шығуды көздеп отырмын. Егер бүгін сүрінбей жобаға әрі қарай өтіп жатсам, ертең мені мүлдем басқа образда көресіздер. Диас Мырза, осы тұста сізге бір ұсыныс бар жүргізушілер тарапынан. Бүгін біздің сайыстың алғашқы кезеңін ардағы екеуміз өткізсек бола ма бонустық тапсырмасын? Біз мысалы ортаға шығып, сауалдар қойып отырсақ біздің мергендерге, олар жылдамдыққа, уақытқа ататын болса. Келісесіз бе? Иә, әрине, көрейік, қызықты екен. Қанша минут береміз? Иә, оларға ондай болса 1 минут берейік, жылдамға атсын. Ал сіздер қызықты сұрақтар қойыңыздар. Иә, ендеше құрметті қатысушылар, сұрақтарға біз қатыгез боламыз. Ал ату жағына Диас Мырза өз жауап береді. Ендеше, жігіттер, бастайық. Қасымхан Мырзаның өзі Сәндігүл ханымның жанына келіп тұрып қолдау көрсетуге шыққан сияқты. Мен алдымен жарыс ережесін түсіндіре кетейін. Сәндігүл ханым, сізге сұрақ қойылады, қосымша жебеңізде оғыңызда нысанаға ата бересіз. Бір минут уақыт беріледі, бір минуттың ішінде қосымша қанша сұраққа жауап бересіз, және қосымша қанша ұпай жинайсыз, барлығы бірге есептеледі. Сыздықтан аспаймыз, және оқсаңыз шектеусіз.
Алғаш сұрақ, Халықаралық садақ ату федерациясы қай жылы құрылды? Келесі. Спорттық садақ ату мен дәстүрлі садақ атудың айырмашылығы неде? Спорттық садақ атуда прицел бар, дәстүрлі садақ атуда прицел жоқ. Дәстүрлі садақ ату ата-бабаларымыздың ұстаған садағы қолына. Жалғастырамыз. Ертеде қазақтар садақты, ертеде қазақтар қалай атаған? Жай. Шыңғысхан қағанатында садақ және жебе таңбалары ненің белгісі ретінде қолданылған? Келесі. Жігіттің үш ойына не жатады? 30 секунд. Келесі. Классикалық садақ ату сайысында қатысушылар қандай киім киеді? Спорт киім. Мергендер мекені жобасында жартылай финалдағы қалқан нысанасы неше түстен тұрды және қандай? Үш түстен тұрды. Қандай? Қоңыр. Қоңыр. Тағы? Қызыл. Қара. Үшісті. Жаугершілік заманда бас жұртын жаудан қорған мерген қыздың есімі кім? Гауһар ана. Негізгі функционалдық бөлігі қандай? Біз бұл сұраққа үлгермедік. Мергендер мекені жобасының финалдық ойындарының бірінші ұшқан кімдер? Дильнас ханым мен Дария. Сұрақ негізі білетін сұрақ. Мысалы, бес қаруды сұрады, басқа да сұрақтар қойды. Мен ол жерде барлық ойым нысанаға тигізу болды. 1900 жылы олимпиада түрлеріне енген спорт түрі. Садақ. Бес қаруға не жатады? Бірақ сұраққа жауап берген адамға қосымша оқып берілді. Мергендер мекені жобасының бас төрешісі кім? Yes. Ұлттық садақ ату өнерінде қалай атуға болмайды? Үш саусақпен. Мен атардың алдында, шығардың алдында басыма мынадай ой келді. Мүмкін ұпайды атқан ол үшін емес, былай тигізген ұпай үшін емес, тигізгенде бір ұпай қатеді ғой бәрі де. Ол ұпай үшін емес, ал керісінше дұрыс жауап берген сұрақтар үшін береді деп ойладым да. Және көбіне сол дұрыс сұрақ жауап беруге мән берді. Оқ қай кезде шықпайды? Адырна кірісті тартпаған кезде. Жалпақ қожа салатын аң аулауға арналған оқ түрі қалай аталады? Қозы жауырын. Тамаша. Егер нағыз мерген болсаң, BI Group компаниясының бір бөлмелі пәтерін ұтып ал. Садағына сары жебе салдырған, садағының кірісін сары алтынға малдырған, тереңінен көзін ойдырған сұр жебелі оғына тауықтың жүнін қойдырған өлең жолдары кімдікі? Келесі. Ойланып жауап бермейсіз бе? Батыр ақын. Махамбет. Садақтың ағашына керілген жіп қалай аталады? Сонымен қымбатты көрермендер, біздің тәлімгерлер бонустық бал кімге берілетінін дәл қазір естуге дайын. Соңғы орында Бағдат. Бағдат, яғни Бағдат бүгін сайысты бірінші бастайтын болады. Үшінші орында Сәндігүл ханым. Қасым ханның шәкірттері қосымша, иә, Бақбергенмен бірге бастайтын болсыздар. Ал Нұрасыл мен Ернар тең түсіп екінші болып атуға мүмкіндік алды. Диас бапкердің қолында мен байқап отырсам, қосымша бір бонус, қосымша оқ, қосымша мүмкіндік бар. Бұл бүгін кімге бұйырады? Бұл Ернарға бұйырды. Қоша, ендеше Абылайхан бапкеріне табыстаймыз. Бұл жолғы тапсырма күрделі болмақ. Сұрақ жауаптан кейін сайыскерлерге біраз тынығып алуға және көз дәрігеріне қаралуға мүмкіндік берілді. Мергендер үшін, яғни көз бірінші қажет сезім мүшесі болғандықтан олар жылына бір рет міндетті түрде тексеріліп отыру керек. Ол кісілердің айналысып жатқанының өзі көзге өте пайдалы болып есептеледі көруге. Өйткені ол кісілер жақын қашықтықты қарайды, сосын алыс қашықтықты қарайды, көзің ішіндегі бұлшықеттердің жұмыс істеуіне ол кісілер жақсы жұмыс жасайды. Өзің маған айтшы, дәрігерге жетпей тұрып көзің жақсы көре ма? Негізі көзіміз көру деңгейі менің жақын адамды жақсы көремін. Алыста кішкене бұлдырлап көреміз. Бағдат мырзаның көру қабілеті бір көзінде жақсы, сол көз яғни 90%-дай көреді. Ал оң көзі кішкене төмен екен, оң көзіңіз 40% көреді. Көру қабілетіңіз очки, сіз екі көзіңізде 10% көреді. Сіз жарысқа очкимен қатысасыз ғой да? Сіздің очкимен оң көзіңіз 70% көреді, сол көзіңіз очкидің өзімен 90% көріп тұр. Жұмыста әр жыл сайын осмотрдан өтеміз, бақылаудан. Сол себептен білген көзім жақсы бар. Соңғы рет жақсы көрген көп болды тексерілмегелі. I
Nurasıl Mırza, sizin gözünüz öte jaksı görüyordu. Oğun gözünüz 100%, sol gözünüz tıpta 150%'a deyin görüyordu. Sizin körü kabiliyetiniz ortaşa dengede, oğun gözünüz 60% görüyordu, sol gözünüz 70% görüyordu. No, sizin osu dengede jetinizde katı kedere keltirmese, sizge katı açıge kiyip hajet emes, jaksı көрсөткүч көрсөтүңүздө кедери келтирмейт деп сенебиз. Мергендер мекенине жиналгандардын барлыгы дерлик жеңиш үлдесинен дәмели. Бәрі де оқ бойы оза шапқысы келеді. Алайда жеңіс тұғырынан көрінуге бір ғана адам, бір ғана мерген лайықты. Қажырлы еңбек бәрін де жеңбек. Мұны сайыскерлер өте жақсы біледі. Олай болса, құрметті қатысушылар, саймандарыңызды баптап, денелеріңізді шыңдаңыздар. Бұл жобадан ертерек бүгін шығып кету ойда жоқ негізі. Бұйырса, бестікке кіріп, одан үштікке кіріп, әрмен қарай жылжыйым деген ниеттем. Бастан менің мақсатым квартира, ақша, машина болған жоқ. Бірақ егер Алланың көмегімен жетіп атсам, қабыл аламын. Негізгі мақсатым қайткенде финалға жету бол. Ардақ, білесің бе? Дәл осындай әдемі табиғат аясында, ашық аспан астында жүргізген маған қатты ұнайды. Егер қиял құшағына еніп болсаң, біз үздік жетіліктің өнеріне дәл қазір куә болайық. Эфирде Мергендер мекені жобасы. Бұл тек үздіктерді анықтайтын мекен. Биатлон сайысы. Жарыс жолына екі топтан бір-бір қатысушыдан жүгіріп шығып, алдымен 20 метр қашықтықтағы үш бұрышты нысананы артына бұрылып бес оқпен атады. Оны атып болған соң 300 метр жүгіріп келіп, 30 метр қашықтықта орналасқан қалқан санасын бір тіземен отырып атады. Одан кейін тағы бір айналым жүгіріп келіп, 40 метр қашықтықта орналасқан ұта нысанасын дәлдейді. Егер де бірде бір оғы нысанаға тимесе, айыппұл айналым жасайды тағы да бір рет. Тағы бір рет жүгіріп келіп, қайтып ататын болады сол нысанаға. Үш нысана бойынша негізінде осы уақытқа дейін бізге кездескен нысаналар сәлде болса, олда хабарымыз бар. Биатлон жана жүгіріп келіп, үш түрлі нысанаға түрлі қашықты да ату барлығына бір таңсық бол барлығымызға. Спортшыларға алдын-ала ұсынардың алдында біз өзіміз сынап көрдік және өзім осы қашықты жүгіріп, осы нысаналарға бағыттарыма атып сынап көрдім. Оңай емес, өте қиын. Сондықтан бізге қазіргі финалдық жеті үздік мергенге лайықты сайыстың бірі. Айта отырмын ғой, мен өзім дайындалған садақ жоқ, мен өзім дайындалған оқ жоқ. Мен бұндай ұзақ, алыс қашықтыққа атып дайындалмаған. Нормативтер болған кезде жақсы деген баға тапсыратынмын. Турнике тартылу, жүгіру дегендерден. Бірақ бұл жерде дене шынықтыру пәнін қатты рөлін ойнамайды. Бұл жерде адам өзінің денсаулық жағдайы жақсы болу керек деп ойлаймын. Бұрын бүйтіп жүгіріп келіп ату деген тағы да жаңағыдай тәжірибемізде жоқ. Әр сайыстың кезеңдері біз үшін тосын сый болып тұр да. Дәл қазір ендеше біздің мергендеріміз дайын болса сайысымызды бастайық. Ал дайындаламыз. Кетті ал екі спортшы. Жүгіруді көптен бері қойып қойғанбыз негізі. Көп болды осы жұмыспен жаңағы шабыспен жүгіру қазір тоқтап тұр. Бұл уақытта кішкене бір қиналыс болды, бірақ оған да төзу керек болды. Жауапкершілігі бар екен дегенмен бірінші болып шыққан өзінің әсері болады. Бірінші нысана тимей қалған ма? Иә, үш бұрышты нысана. Ол жерде оқтың тиюі қиын болды сәт. Сондықтан жаңағы сонда неге асып кетпей ме? Бірінші ғана нысана ғой. Біріншіде бір қасағат шаршай қоймайды ғой негізі. Бір айналымның өзі көрініп тұр. Есім видеодан да қараймыз. Көрініп тұр, асықты, өте асықты. Және екіншісін тигізді осы тұста. Өз өзіне сенімді, нық үшінші оғын тигізді. Ай, сұлтан мен. Төртінші оғын. Кеттік ал. Сұлтанбек, сізді айыппұл. Сұлтанбекке қарап. Иә, штрафной круг, бес оқ дайындап қойсам. Еше? Сұлтанбекке қарап менің кәдімгідей жаным ашып кетті. Иә, жаным ашып. Адам тигізбей ары қарай жүгіріп кетіп бара жатқанда бір қиын халде болады екен. Жерлеп. Иә.
Тамаша, екінші дөңгелек қалқанға тиді. Бұдан бөлек баскетболмен шолданам. Сол үшін жүгіру маған ондай қатты қиындық тудырған жоқ. Бірақ дегенмен айып айналым жасадым өткені бірінші нысанаға оған тимеген соң. Sultanbek'e jankiyer bolayık. Есіңізде ме, осы Бағдат бізде өткен бағдарламаларда кәдімгідей төменгі ұпай жинап шығып кете жаздап еді ғой. Шықпаған қандай жақсы болды, себебі міне керемет мерген екен. Бағдат бес оқ атам. Және физикалық дайындығы да мықты. Қаншалықты тезірек жүгіру керек пе, не істеу керек, жылдам ату керек пе? Жоқ, орташа жүгіру керек, өйткені дем басу керек. Бұл жерде оңай емес, жүгіріп барып бірден ату оңай емес. Ал жүгіріп барғаннан кейін бірден атпай сәл кішкене күтіп бару керек шығар. Ентікті, иә, ентігін басып кішкене аспай атса да үлгеріп жатыр. Ал сен егер де асығып ататын болсаң, оғын айдалаға шығады. Бұл жерде тек бізге басты рөл атқарған уақыт қой. Сол уақыттың ішінде біз үлгеріп болуымыз керек еді. Сол себептен Бағдат қолында назар аудармадым. Тамаша, керемет. Кәдімгідей сайыс болып жатыр. Мынау емес, бірден садақ ату бар. Мергендер мекені жобасының демеушісі Алтын Қыран Фаундейшн қоғамдық қоры. Аталмыш ұйым мәдениет, білім беру және әлеуметтік инфрақұрылым сияқты үш негізгі бағыт бойынша жұмыс істейді. Иә, Бақберген мотивациясын көріп отырсыздар, қымбатты көрермендер. Бағдатқа беріп жатыр. Біз де Бағдатпен бірге жүгірейік. Бағдат, жүгір, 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 Бағдат. Ай, тамаша, Сұлтанбек, әдем, әдем. Әттеген ай, Путан санасы тұм алыс тұрған жоқ па, Диасмырза? Дәл сол 40 метрді орналасқан, бұл мықтыны дәлдетін уақыт. Және, яғни айтып кетейін, мен бүгінде өзім дәл осы нысананы атып өттім, өзім жүгірдім. 3-те 30 минутта өттім, және айыппұл айналым болмады. Яғни, түгел оқтарым нысанада тиді. Яғни, мүмкін, қымбат көрермен бір қарағанда, әсіресе теледидардан қарағанда қиын болатын шығар. Уақыт. Аяқтың жұмыс жасауы, және кішкене жоғарғыда енді болды да, соған кішкене сол жерден біз жылдамдық алатын жерден біз бір қиындыққа тап болдық былай айтқанда. Тамаша. Арда қалай, не үшін мәз болмаймын? Бір қадам қалды бізге, пәтерге бір қадам. Жақынырақ. Пәтерге бір қадам қалды. Арда бұйырса осыны өтсе Бағдат финалда десек те болады енді. Енді қалған уақыттың еншісінде қандай кезең болады? Бізге қазіргі сәтте өту керек. Алайда Бақбергеннің қуанышы ұзаққа созылмады. Өйткені Бақбергеннің тәлімгері ойын ережесін бұзған. Негізгі түсініспеушіліктің бастамасы жаңағы оқты атқанда бірінші санаға 6 оқ атқаны мен байқамай қалдым. Сол мәселе содан кейін көтерілді. Жоқ, жерге екі судья қоясыңдар. Оғын санап тұрсың болды. Жарыс ережесі бойынша атылатын санаға қанша оқ атылады, сол ғана шығады қорымшада. Дұрыс па? Мысалы сен мына екінші круқта басқа жерден алсын деймін ғой. Қай жерден алсын? Ана жерден алсын. Жоқ, жоқ, бүйтпей. Сүрге тастап кетсін бе? Солай кете берсін, біздер солай басамыз. Иә, солай кете берсін, солай кете берсін. Әбеке солай кете берсін. Жоқ, ондай кетсін, бірақ оқта алмаңдар оны. Иә, мен оған кетсін. Алты оқ болса, жоқ, ол білмей қалды. Тегіс Бағдат өзі де санап тұру керек, мүмкін. Мен де мына жерде санап тұруым керек. Мен бас төреші айтқан келісем онымен. Бір, ең аз бір оқта алыңыз, мен оған келісемін. Ең көп емес, ең аз бір оқта алсын. Оған келісем. Өйткені бұл жерде басында айтылмағаны мүмкін қателік бәрімізден кетіп тұрған болар да. Маған ешкім бағыт бағдар берген жоқ. Негізі басында бас бапкермен кездескенде бапкерімді неше оқ атып жатқанымды байқамай қалған, оққа қарап отқан. Жалпы спортшыға айтылған бір нысанаға 5 оқ атылу керек екенін өкінішке орай ол тыңдамай төреші де тоқтатпады, өйткені олар жүгіріп келді, әрі қарай да жүгіру керек, уақыт жүріп жатты. Содан кейін осы оқылықты толтыру үшін барлық бапкерлер қасына барды, қасында тұрды. Былайша айтқанда қорамсадан оған алып беріп тұрды. Бізде бастамасы, бұл ойын бастамасы болды, және де қандай қателікті болады ешкім білген де жоқ. Негізі біздің бастап ондай қателікті көрсеткеніміз дұрыс болды ма? Бір қателік көп нәрсені түзеп кетті. Ұлттық арнада мергендер мекені, біз үздік сайып қыранды анықтауды әрі қарай жалғастырамыз. Біздің келесі сайып қырандарымыз
Ернар мен Нұрасыл. Ал кетті екі жас мерген. Я Нұрасыл жылдам екен. Негізі жүгірумен ғой, барлық адам жүгіре алады, бірақ нысанаға көздеп тез-тез атудың да өзінің қиындығы бар. Оқты тез салу, тез көздеу және дұрыс жіберу оның барлығы қиын нәрсе негізі. Сондықтан көп адам сол жерде сәл қателесті. Ай-ай-ай, тимей қалды. Мен де бүгін уақыт ұзаққа кетіп болды. Өйткені садақты атып қалған кезде мен кірісім дұрыс тұрмады ма, әлде садақтың өзі сондай кішкене қырсық ұстақ болды ма, сол моментте ол кірісі шешіліп кетті. Шешіліп кетті, садақ керіліп кетті. Сосын барып оны кірісін салып, қайтып беріп, атып боламыз дегенше көп уақыт кетіп болды. Бәрекелді. Абылай хан өте уайымдап, жалғыз мергеніне жан күйер болып тұр, байқасаңыздар, әне жүгіргенін де қадағалап, атқанын да қадағалап, айым ханым да қалыспайды. Тек жүгіру жағынан қиын болған шегілді, мен үшін өйткені жүгіріп келіп, ату қиынға соқты. Бірақ соң өзінде де көп оқтарым, құдайға шүкір. Кейді нысанаға. Ай, бәрекелді, қараншы қалай керемет атты. Ал Нұрасылдың оғы тиер ме екен? Я, талап бойынша отырып отырмын. Ал тоқ қалды. Қай жерде тұр? Ай, бәрекелді. Дене шынықтыру мамандығында оқығаннан кейін бізге кросс жүгіртеді, норматив тапсыртады, сондықтан олардың әсері тиді деп ойлаймын. Мысалға бір оқты тартқаннан кейін оны бір 2-3 секунд аралығында жіберу керек. Ал кейбір кісілер 4 секунд, 5 секунд көздеп, тигіз алады ма, тигіз алмайын ба деген күдікті оймен тартып тұрады. Мен сол жағынан кішкене өзіме оңтайлы қолдандым. Аспа жинап, көтер, көтер сен қолыңды. Мен жаңа Қасымхан айтып жатыр, негізі рекорд болды деп өзге қатысушыларға дәл осы сәтте әрі әзірге жарыс алаңына шығып үлгерген қатысушылардың ішінде. Рекорд болғанда ол жүгіруден? Иә, жүгіруден. Минутқа тезірек келген екенсің. Жүгіруден тезірек шығармын, бірақ ұпай алу жинаудан сәл орташа деңгейде болды. Еске салайық, мергендер мекені реалити шоуының бас демеушісі BI Group инвестициялық құрылыс компаниясы. Жобадан озып шыққан үздік сұр мерген елорда төрінен бір бөлмелі пәтерге ие болады. Қасымхан, бізді нені есептеп жатыр, нені есептей алмай жатыр? Қараңыздар, мына қазір бағана бірінші айдың алдында Ернардың кірісі шығып кеткен болады. Кірісі шығып кетті ме? Иә, кірісі жаңа садағына. А мен қорамсасын жебе сұлап қалдым ба деп ойладым. Жоқ, кірісі шығып кетті кәдімгідей. Садақ жай тұрған кезінде келіп қалды. Сосын? Соны қазір қателеспесем, Диас мырза сол кірісі шешілген беттен оқтағанға дейін қанша секунд кетті, соны есептеп Ернардың жалпы уақытынан азайтайын деп жатыр. Сіздің кірісті өз қолыңызға алып, қайтадан таққаныңыз сол үшін керек болды ғой. Әділ уақытын шығару үшін, қанша уақыт, иә, қанша уақыт керек екен сол шығып кеткен кірісті қайтып тағу үшін. Ол Ернардың жаңағы ұпай санынан шегерілет уақытынан, иә, яғни. Иә, дәл солай. Келесі мергендеріміз дайын болса, біз тартысты сайысымызды әрі қарай жалғастыруға ниеттіміз. Біз қазір мына жастарымызға жол салып кетуіміз керек. Мысалы, осы дәстүрді оқты қайдан аласың, садақты қайдан аласың, қай жерге барып атасың деген сияқты. Алаш зиялыларының айтқан сияқты, тірі болсам қазаққа қызмет етпей қоймаймын деген сияқты. Біз соны болашақ ұрпаққа салуымыз керек, ол біздің мойнымыздағы міндет, аманат. Менің білуімше Ерлан мырза да артқа қарап атудың шебері. Ай, бәрекелді, бәрекелді, бәсе уайымдап едім қазір. Кім қадап жатыр? Тамаша, тамаша. Әрине, мен белгіленген уақытқа ілесе алмай жаттым, бірақ жылдам жүгіріп, кешіккен секундтарды қуып жетуге тырыстым. Тіпті бастапқы екі айналымда мен жүгіруден рекорд жасадым. Ерлан мырза жүгіріп келе жатыр. Айқайлап, қиқулап басып келе жатыр. Қазақта айтады, бұйырған кетпейді, қуған жетпейді, бірақ бұл мергендер жобасында қуу керек, жету керек. Міне, жантас асып кетті. Ерлан мырза өзінің іріктеуде алған шоумен деген лақабатын бағдарламаның соңына дейін. Бірақ жантас бүкіл күшін басында кетіріп отыр. Шоудың соңына дейін алып шығуға ниет сияқты. Енді отырып ататын кезең бізде. Ай-ай-ай. Әлсіздер жоқ бұл сайыста, қымбатты көрермен. Бұл сайыста бізде кім мықтылар? Ай-ай-ай, сәл-сәл. Нысанаға дәл тигізу де маңызды, иә? Жантас жүгір, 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 жантас жүгір. Жүгір, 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 жүгір.
Ой, бу. Уақыт барлығында 4 минут беріледі. Егер де ертерек бітіріп атса, қосымша ұпай саны қосылатын болады. А егер де аз кетсе, я үлгермей жатса, керісінше ұпай саны азайтылатын болады. У меня сбилось дыхание. Вот. Ойынның ортасына қарай демім тарылып, тіпті пута нысанасын дәлдей алмай әбігерге түстім. Бұл сәтте бар ойлағаным атқан оғым далаға кетпес екен дедім. Приселиться не мог. Жаңа бізде Нұрасыл айтып еді, пута нысанасына тигізу қиын деп, қанша үлкен болып көрінгенмен деп. Міне, тигізе алмай жатыр. Үш шебесте тиген жоқ. Ерлан мырзаның үш шебесте тиген жоқ, иә? Басына су құйып жүріңіз. Бәлкім денесін құйып жүру керек шығар, кішкене. Су қалады. Бұдан соң мергендер мекені жобасының қатысушысы Жантасқа жедел жәрдем шақыруға тура келді. Себебі тартысты бәсекеден соң садақшының демі тарылып, бас айналып, өзін жайсыз сезінген. Жедел жәрдем шақыруға тура келді. Жантас кішкене жүгірген кезде шамалы демін ретке келтіре алмады да. Сондықтан алдын алу шаралары қолдану үшін жедел жәрдем шақырды. Маған бала кезден атопиялық дерматит диагнозы қойылған, бірақ ол мені көп мазалай бермейтін. Бүгін ағзама шамадан тыс күш салып қойдым-ау деймін. Демалуым нашарлап, дәрігердің көмегіне жүгінуге тура келді. Қазір өзімді жақсы сезініп отырмын. Я, Назерке, дәл осы соғып тұрған желдің жылдамдығындай түзу ұшып бара жатқан жебені бақылап тұрудың өзі қандай керемет сезім, иә? Оның дыбысын есту, нысанаға дәл дегенін есту бөлек сезім, қымбатты көрермен. Ал садақшылар нысанаға қанағаттанарлықтай соққы берсе, нұр үстіне нұр болушы еді. Иә, ол үшін қатысушыларымыз фокусты жоғалтпау керек, яғни ойлары жан жаққа шашырамау тиіс. Енді жүгіріп келіп ату болғандықтан, біздер енді көптен жүгірмегендіктен, жүгіріп келіп атқан кезде, ентігіп тұрған кезде өкпенің, жүректің соғысы, демалу, соның барлығы тепе-теңдікті сақтауға кедергісін келтіреді. Құрметті көрермендер, міне жарыс алаңына бізде 7 қатысушының ішіндегі жалғыз аруымыз Сәндігүл ханым шығып отыр. Жаңа ер азаматтардың жүгірісін көрдіңіздер, біраз шаршап қалып жатты. Сәндігүл бұл айналымды, бұл шақырымды қалай жүгіріп өтер екен? Кеттік. Ал Сәндігүл ханым кетті алаңға. Қалай керемет. Қаншама сұр мерген ерлердің арасынан арқамен бұрылып дейтін аруымыз Сәндігүл ханым. Бұл сайысқа жете алмаған қанша ер азамат бар? Тағы да бір ерекшелік, егер бес оқтың бесеуі де тимеген жағдайда айыппұл ретінде қосымша бір круг, бір айналым жүгіру керек болды. Енді сол бір айналымға түсіп қалмау үшін барымды салдым. Қыз мерген аруымызға жан киермін. Иә, бүгін Астана елордамыздың желіде ерекше екен. Спортшыларымызға біраз кедергі тудыруда, бірақ соған қарамастан Сәндігүл ханым қысқа қашықта орналасқан нысананы дүп тигізді. Енді бір зеден отырып қалқан нысанасын ататын болды. Айналымда сөйлеткен адамдардың ешқандай сөзіне ештеңесе мән берген жоқпын. Межеге жақындаған кезде қадамды баяулатып, жәймелеп демімді қалпына келтіріп алып, осы нысанаға ату үшін демімді қалпына келтіруді көздедім. Әй, бәрекелді, тамаша. Жаман емес, емін еркін жүгіріп келе жатыр, жарайсыз. Иә, мен жаңа айтып кеткендей, Сәндігүл ханым асықпай жүріп, қатты жылдамдықты арттырмай, жарысты аяқтауды көздеген сияқты, шаршап қалмай, өйткені бізде алда ең қиын нысана бұл пута нысанасы. Барлық сайыстың кезеңдері бойынша нысаналар, ара қашықтықтар біздің дайындалып жүрген қашықтығымыз емес. Барлығы сосын нысаналар, соңғы кезеңдер бойынша нысаналардың барлығы жаңа болды. Бүгінгі кезеңде де солай біз үшін жаңа болды. Жақсылап тартып аламыз, иә. Дәл солай путаға енді ұпай саны болу керек. Және де тигізу керек, өйткені бұнда да ұпайлар бар. О, тамаша, тиді. Тиді. Демек, қосымша айналым жүгірмейді. Сәндігүл ханымда тек қазір бір жебе, содан кейін соңғы айналым. Тойымдағанмын, сол ертеңгі нысананы көрсем екен деп. Бүгін көрдім, ешқандай өкінішім жоқ. Енді ертең қандай нысана болады, соны да көргіміз келіп отыр.
аруымызда жетіп қалу әбден мүмкін. Я-я-я, Сәндігіл ханым мұны келе жатыр. Вай, бәрі келді мұны. Тамаша! Сәндігіл! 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 Керемет! Сәндігіл ханым, менің жаныма келіңізші. Сонымен қиын болды ма сізге бұл сайыс? Енді біраздан жүгіріп жатық бағасын. Шамалы жүгіру, өкпеге салмақ түріп. Шамалы қиындау болды жүгіру. Бірақ енді сайыс осынымен қызық. Ер азаматтармен бірдей талап, бірдей уақыт ешқандай жеңілдік болған жоқ сізге. Барлығына төтеп беріп, Жантас сияқты мысалы құламай-ақ бізді Сәндігіл ханым алып шықты. Бүгінгі күннің ең басты жаңалығын, шешімін төрешілерден естейтін боламыз. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Естеріңізге сала кетейін, бізде бас жүлде Елорда төрінен бір бөлмелі пәтер. Кім келесі айналымға өтеді? Ал кім жарты жолға келгенде үйіне қайтады? Реніш те болды. Өкпе де болды. Тіпті арамыздағы бір мергенге жедел жәрдем шақырғанда сәттер болды. Олай болса, дәл қазір қорытындыны жариялайық. Бағдат, егер бүгінгі жобадан ұшып жатсаң, бапкеріңе ренжімейтін шығарсың. Ол сен үшін соңына дейін күресті. Бұл бізге үлкен бір сабақ болды, үлкен бір тәжірибе болды. Ешқандай реніште өкпе де жоқ. Сонымен келесі біздің батырымыз ол Жантас. Жантас пен жалпы әр бағдарламада түрлі жағдайлар орын алып жатады. Бірде Жантас тыңдамайды, бірде Жантас бұзық, бірде Жантастың былайша айтқан кезде денсаулығына енді ауыр айтты демеңіздер. Қауіп төнгенде кейіп болды, біз барымыз қорықтық. Кинодағы Жантас сияқты, иә? Жедел жәрдем шақырды. Биатлон менің ең жақсы көретін ойыным. Бұл сайысқа мен тыңғылықты дайындалдым. Нысананы дәлдеуге баса мән бердім. Тіпті сайыс басталғанда мен тым шапшаң жүгірдім. Келесі финалдық ойында жарыс бұдан да күрделене түседі. Өз еркіңмен сен ол жарыста мүлдем қатыса алмай қалуың мүмкін бе? Менің келесі кезеңге өтетінім әзірге белгісіз. Бірақ денсаулығыма байланысты келесі жартылай финалдың ойындарынан бас тартпайтыным айдан анық. Я енді шынымен де сенің өтетінің не өтпейтінің нақты емес. Жантас, сен қауіпті аймақтасың. Здорово. Қалжыңға жақын жігіт барлығын қабылдап отыр. Иә, дәл осы тұста біз жағымсыз жаңалықтан бастадық. Енді біз тағы бір ерекше мергенімізге тоқталайық. Нұрасыл, өзіңе деген сенімің әлсірей түсті ме? Бүгінгі сайыстан кейін не болды? Нұрасыл, айта қош. Бүгінгі сайыстан кейін өзіме деген сенімділік жоқ, олай әлсіреген жоқ. Өзіме деген сенімділігім 90%. Тамаша. 90%, қалған 10%-ға не кедергі? 10% Айым ханымға байланысты. Айымханыма байланысты. Не жауап? Айымханым жүкті өзіңізге артып қойды. Мотивациямен, психологиямен жұмыс істейміз. Психологиямен? Мысалы, не деп айтасыз? Енді ол әзірше жұмбақ. Егер жеңіп жатса, онда айтамыз, бөлісеміз. Себебі бұл жерде қарсыластарымыз отыр. Иә, қымбатты көрермен, өкінішке қарай. Нұрасыл бүгін кетпейді, ол жобаны жалғастырады. Жай жалғастырмайды, қымбатты көрермен. Ол бүгінгі ойын күннің үздік мергені ретінде жалғастырады. Дәл осы сәтте толқып отырған, уайымдап отырған тағы бір мергеніміз бар. Ол әрине Ернар. Ернар біздің редакторларымызға берген жеке сұхбатында «Садақ ату менің қанымда бар» деп айтқан болатын. Ол қаныңа қайдан дарыды, кімнен берілді, отбасыңда кім садақ пен дос? Ол жалпы мен ойымша қаннан бар нәрсе. Өткен мен өзімде батырдың тұқымынанмын, батырдың да жиенімін. Солардың екі жақтан да беріліп тұрған қаннан деп ойлаймын. Ендеше сен қауіпті аймақтасың. Маған пәтер керек, мен көліктің иесі болғым келеді. Және маған қаражат керек деп айтып отырған азаматты
көріп отырған жоқ. Бірақ үміттенем. Бәлкім сондай азаматтың бірі ол Сұлтанбек шығар. Жеңімпаз болуға дайынмын енді. Ер азамат ретінде мысалы бір белгілі тапсырма берілген кезде айтасыз ғой, мен жасаймын, мен істеймін деген сияқты. Дәл сондай. Иә, мен жеңімпаз атануға дайынмын дегендей. Сен де жауап берейік. Айтыңызшы барша көрерменге. Иә, мен жеңімпаз атануға дайынмын. Осы жерге сол үшін келдім. Алматыдан бастап, Түркістаннан. Дәл осы сөздерді ескере отырып, сізге келесі кезеңге жолдама береміз. Ал тағы бір қосымша ақпарат айтайық. Сұлтанбек, гранд финалға екінші орынмен шықтыңыз. Ал енді Сәндігүл ханымға қайта оралғым келіп отыр. Бірақ сіз байыппен жүгірдіңіз, нысананы дәл толқымай көздедіңіз. Бірақ сонда да не кедергі болды деп ойлайсыз? Бұл жарыста қиын болған түсі сол жүгіру. Осын жүгіріп келгеннен кейін ентігіп тұрып садақты ату. Бірақ күшіңізді үнемдедіңіз, иә? Мен жаныңыздан байқаған кезде бірінші, екінші айналымды сіз жай жүгірдіңіз. Иә. Сәндігүл ханым, мүмкін сол кезде қаттырақ жүгіру керек пе еді? Өкінішке қарай сіз қауіпті аймақтасыз. Ал келесі кейіпкеріміз біздің Бағдат батыр. Негізі сұхбаттарда өзіңнің әкең жайлы көп мағлұмат берген екенсің. Енді осы ретте менің мынадай бір сұрағым бар. Жеңіс сен үшін, өзіңнің әкеңнің көңіл күйін көтеру үшін керек пе? Мәртебесін арттыру үшін керек пе? Әлде өзіңді әкеңнің алдында дәлелдеу үшін керек пе? Әкем мен анамның айтатын бір ақылының бірі, адамшылығың, абыройың дейді. Менің абыройым, әкемнің абыройы. Мен абыройлы болсам, әкемнің тұлғалығы деп есептеймін. Бағдат, дәл осы тұста сені міндетті түрде ата-анаң, барлық жақын туыстарың, әсіресе әкең деп астын сызып өтейін, теледидар арқылы тамашалап жанкүйер болып отыр ғой. Есімін аттап, әдемілеп бір ойыңдағы сәлеміңді, тілегіңді әкеңе жолдашы. Әкем Қамысбаев Жалғас Ертегіұлы, анам Шарғабаева Жанаргүл Сағынбай қызына жалынды сәлем. Бұйырса, осы жобадан алдыңғы қатарлыны көруге тілектес болыңыздар. Сөзіңнің соңында тағы да қосып қойсаң болады. Әке, ана, маған тағы да жанкүйер болыңыздар, мен додадамын деп. Әкешім, анашым, осы мергенде мекенің гранд финалдамыз. Рахмет, қымбатты әріптестер. Келесі кезек менің сүйікті мергендерімнің бірі. Жүрісі де тұрысы да бөлек шоумен. Осы ретте бір айта кетіңізші, бүгінгі жарыстың қиындығы сіз үшін не де болды, болмаса оңай түсі қандай болды? Әрине, өзім спорт саласында жүргеннен кейін мынау әртүрлі нелерден нормативтер бар, иә, тапсыратын. Yeah. Сонда жас ерекшеліктерге бөлінеді. Енді ол жарыста ғой. Оларға yeah? Жоқ, жарыс болсын, ведомстволық және құқық қорғау органдарының қызметкерлері болсын, солай тапсырады да нормативті. Енді Жантас екеуміздікі әрине өте қызық болды. Ол Жантасты кішкене былай жаңа қайрап тұрсаң, бұл одан сайын қайралатын жас бала ғой. Сол өзіме ұнады. Қызық. Негізі Нұрасылмен түсем де екеуміз келіскенбіз, аға мен сізбен дедім, жарайды деп екеуміз деп тұрамын. Сөйтсем өзі мен таңдап алып, сізбен жарысамын деп жарайды. Бірақ шоумен мырза жас балаға жас бала деп психологиялық бір қысым жасап отырған жоқсыз ба? Ондай қысым жоқ. Жаңа жүгіріп баратқанда озғанда да қуандым мен оның, жарайды ол жас менен, мысалы 19-20 жас кіші бала менен қалып қойған ұят қой. Мен бірақ оған шығар кезде жантасызды ескерттім ғой, қалып қалсаң садақпен ұрамын деп айттым ғой. Сонда естідім, болды ғой сонда. Шоумен мырза, сіз қауіпті аймақтасыз. Сонымен былайша айтқан кезде күлетін, жымиятын уақыт осымен бітті. Қауіпті аймақта 4 адам: Жантас, Ернар, Сәндігүл және Ерлан мырза. Иә, біздің ақтық мәреге финалға Нұрасыл, Бағдат және Сұлтанбек 100% өтіп тұр. Яғни 3 адам бар. Олардың жанындағы 4-ші адам Жантас болады. Енді естілді. Ол финалда. Міне, сайтына біздің
біздің шоумен Мырзамен жантас жасайтын сияқты. Енді тағы бір көңілсіз, бұртиып, менің жүрегімді ауыртып отырған Ернар бар. Сен мықтысың. Біздің жобадан алғанын көп деп ойлаймыз, біздің жобаға бергенін көп деп ойлаймыз. Және ол осы сәтте аяқталды. Бізбен бірге болғаның үшін көп рахмет. Біз сенімен қоштасамыз. Абылайхан мырза? Абылайхан бапкеріміз де жалғыз отыр. Жалғыз отырған ешкімге жараспайтын анық. Тіпті Диас мырзаның өзінің үнжырға түсіп кеткен сияқты, өйткені бұндай көріністі тамашалау барлығына да қиын. Енді Абылайхан жалғыз қалғандықтан менің қасымда төреші болып отыратын болады. Өте дұрыс шешім менің ойымша. Бағанадан бері Назерке осы жобадағы қалған жалғыз ару ханым Сәндігүл ханым жайлы. Бірақ опайыңыз өкінішке қарай аз болған екен. Және қауіпті аймақта жайғасып отырған Сәндігүл ханымның жанында Ерлан мырза бар. Жобаны жалғастыратын бір ғана адам. Ол Ерлан ба? Әлде Сәндігүл ханым ба? Қасымхан бапкер кімнің келесі кезеңде, яғни финалда бой көрсеткенін, өнер көрсеткенін қалайсыз? Бұдан ары қарай келесі финалдық тартыстар күрделі болады. Соған орай мықтысы өтсін деп отырмын. Қасымханның ұтқырлығына сөзім жоқ. Сізге сұрақ қойсам тағы тығырықтан шығып кететін сияқтысыз. Одан да біз жауап берейік. Жобаны жалғастыратын үздік бестікке кірген ол Сәндігүл ханым. Ерлан мырза, өкінішке қарай біз өзіңізбен қоштасамыз. Сізбен болған әр бір ойын, шоу болатын, қызықты болатын, сіз нағыз сүрмегенсіз. Бес мергеннің тартысты сайысын көруге шақырамыз. Келесі аптада мергендер мекенінде кездескенше аман сау болыңыздар.